Қарағандыда әрі көлемде героин дәркіленді. Бұрында есірткі саудасы үшін істі болған Жахтинск қаласының жұмыссыз тұрғыны тағы да қолға түсті. Жедел іздестіру шаралары барысында күдіктінің қалтасынан есірткін тағы табылған. Қазір ол уақытша қамау изоляторына жабылды. Арнайы шаралар барысында одан 800 граммнан астам героин тәркіленіп, Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 259-бабына сәйкес қылмыстық іс қозғалды.